Министр жасырын майнерлерді экономикалық қылмыскерлерге теңеді. Осылай деген цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин халықты майнерлердің жұмысқа әрекеті туралы билік органдарына хабарлап отыруға шақырды. Өйткені олар елдегі энергетика жүйесіне орасан зардабын тигізіп жатыр, дейді Мусин. Қазіргі таңда заңсыз майнингке кететін энергия көлемі 1 гигаватттан асады. Бұл дегеніміз, мысалы, бір компьютердің толық мүмкіндігін 100 жыл қолданғанда кететін энергияға тең. Біз олардың жолын кесіп, қана қоймай, салық алып отыруымыз керек, деді министр. Сондай-ақ, Бағдат Мусин жасырын майнерлердің заңды бұзбай-ақ жұмыс істеуге мүмкіндігі барын айтты. Алматыдағы сауда үйлерінің бірін тонауға қатысқан күдікті Батыс Қазақстан облысында ұсталды. Оның ресейлік номер таққан ВАЗ 2110 көлігін тінту кезінде 23 дана қымбат ұялы телефон табылды. Полицейлер күдіктінің 5-ші қаңтар күні Алматыдағы жаппай тәртіпсіздік кезінде Москва сауда үйін тонауға қатысқанын айтады. Олардың дерегінше ер адам 31 телефон, 3 ноутбук пен 3 планшетті ұрлап кеткен. Қазір оған қатысты қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Петропавлда көлік контрабандасымен айналысқан трансұлттық қылмыстық топқа қатысты алғашқы сот отырысы өтті. Облыстық экономикалық тергеу департаменті Ресей арқылы Жапониядан Қазақстанға қымбат автокөліктерді заңсыз тасымалдаған топты былтыр құрықтаған еді. Қоймадан сатылып үлгермеген 60 темір тұлпар табылды. Алаяқтар жылжымалы мүлікті ел аумағына қосалқы бөлшек ретінде өткізіп, кейін ресейлік жалған құжат пен мемлекеттік номер жасап сатқан. Қазақстанға 1500-дей көліктің кіргізілгені анықталды. Олардың барлығы заттай айғақ ретінде тәркіленіп, қазір айып тұрағында тұр. Иелеріне қайтарлар қайтарылмасы әзірге белгісіз. Алдын ала есеп бойынша мемлекетке келтірілген шығын көлемі 650 миллион теңге. Топ мүшелері Қазақстан мен Ресей азаматтары, олар сот отырысында өздері тағылған айыппен келіспейтінін жеткізді. Ұйымдастырушы 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. В качестве вещества доказательств. Заттай айғақ ретінде тәркіленген көліктердің тағдыры сот шешімінен кейін белгілі болады. Оларда сатып алған азаматтардың еш айыбы жоқ. Олар қылмыстық істе куәгер ретінде тіркелген. Алматы облысындағы Нұр жолы кеден бекетінде жүк көлік жүргізушілерінен пара алып келген қызметкер сотталды. Бас маман кеденнен көліктерді кедергісіз өткізген үшін әр қайсынан 1000 теңгеден алып отырған. Панфилов аудандық сотының шешімімен оған 1 миллион 640 мың теңге айыппұл салынып, өмір бойы мемлекеттік қызметке орналасу құқығынан айырды. Прокурорлар істі қарау кезінде күдіктіні 9 жылға бас бостандығынан айыру жазасын сұраған. Сот оның отбасында кішкентай балалар барын ескеріп, жазаны айыппұл ретінде өтеу туралы үкім шығарды. Ал кеденшіге пара берген 24 көлік жүргізушісіне 10 мың теңгеден айыппұл салынды. Алайда олар ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы аясында рақымшылық заңына ілініп жазадан босатылды. Ал кеденшіге қатысты сот шешімі заңды күшіне әлі енген жоқ. Шымкентте көпбалалы ана сәбиін 1 миллион теңгеге сатпақ болған. Осы әрекет үшін ол 7 жылға бас бостандығынан айырылды. 4 баланың анасы жаңа туған нәрестенің перзентханада бас тартпақ болған, кейін баласын сатқысы келетінін таныстарына айтқан. Бұны естіген полиция қызметкерлері бала сүйе алмай жүрген отбасы кейпінде әйелдің үйіне барған. Баланы тірі тауар ретінде көрсеткен жалғыз басты ана қылмыс үстінде ұсталды. Ол ақша жетіспегендіктен осындай қадамға баруға мәжбүр болғанын айтқан. Сонда Шымкентте тағы бір көпбалалы отбасының бала сатпақ болғаны анықталды. Бұл әрекет үшін олар 8 жыл шартты жазаға тартылған. Ақтөбеде үй өртеніп 5 жасар 2 сәби мерт болды. Қайғылы оқиға Қызылжар ауылында болған. Төтенше жағдайлар қызметінің мәліметінше өрт 8 шаршы метр жерді шарпыған. Өрт сөндірушілер жеткенше тұрғындар жалынды өз бетінше өшірді. Өкінішке орай ыстан уланған егіздер көз жұмған. Алдын ала болжам бойынша от электр тогының қысқа тұйықталуынан шыққан болуы мүмкін. Қазір оқиғаның мән-жайы тексеріліп жатыр. Осы Ақтөбе облысының Мұғалжар ауданындағы Күлденең темір ауылында жеке шаруа қожалығына тиесілі 100-ге жуық ірі қара мал жанып кетті. Оқиға орнына аудандық өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері мен техникалар жіберілді. Дегенмен қызыл жалын 600 шаршы метр аумақты шарпып үлгерген. Қожалық иесінің айтуынша бірнеше техникада отқа оранып жарамсыз болып қалған. Өрттің шығу себебі анықталып жатыр.
Алғашқы медициналық көмек көрсету құралдарын мұғалімдер мен полицейлер де қолдана алуы тиіс. Әдетте мұндай құралдары сауда үйлері мен мектептерде тұрады. Кез келген адамның жүрек өкпе реанимациясы бойынша білімі болса, көптеген тұрғын оқыс жағдайда аман қалар еді. Осы ретте түркістандық дәрігер мамандар мұғалімдер мен полицейлерді де жедел жәрдем курсынан өткізуге кірісті. Қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Нұрхан Нарымбетованың айтуынша, медициналық өкілдері Ақштың Харвест қаласында біліктілігін арттырып келген, адам өмірін сақтап қалу бойынша білімдерін шыңдаған мамандар бар білгенін ұстаздар мен полицейлерге үйретпек. Эпидахуалға ойысақ, Қазақстанда өткен тәулікте 6648 адамнан коронавирус анықталды. Науқастардың 100-ге жуығы жасанды тыныс алу аппараттарында жатыр, ал 13374 адам коронавирус инфекциясынан жазылып шықты. Елдегі эпидахуалды бағалау матрицасы бойынша 2 қала мен 10 облыс қызыл аймақта тұр, сары аймақта Маңғыстау, Жамбыл облыстары бар. Ал жасыл аймақтар қатарында Түркістанмен қатар Қызылорда облысы қосылды. Жалғастырайық, Еуропаны коронавируспен күресте ұзақ уақыт тыныштық күтіп тұрған секілді. Өйткені көктем жақындап келеді. Омикрон штамы соншалықта ауыр емес болып шықты. Тұрғындардың көпшілігі вакцина алған. Мұны Копенгагенде өткен баспасөз мәслихатында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Еуропадағы аймақтық директоры Ханс Клюге мәлімдеді. Алдағы кезеңді тұрақты бейбітшілік әкелетін ковидтік ымыра немесе үзіліс деп қарастыруымыз керек, дейді ол. Бүгінде Еуропаның көптеген елдері карантиндік шектеулерді жеңілдетіп жатыр. Солардың ішінде Чехия, Швеция, Дания бар. Клюгенің сөзінше, өткен аптада Еуропада 12 миллиондай адам коронавирус жұқтырып, тарихи шегіне жеткен. Бірақ дәрігерлер өлім жітім күрт көбейіп, әлем елдерінің денсаулық сақтау жүйесіне салмақ түседі деп есептемейді. Украинада түріктің әйгілі байрақтар дронын шығарылатын болды. Бұл туралы келісінге президент Реджеп Тайып Ердоған мен оның әріптесі Владимир Зеленский Киевте қол қойды. Украина басшысының сөзінше бұл өндіріс елдің қорғаныс қабілетін күшейтіп қана қоймай, жаңа жұмыс орындарын ашуға көмектеспек. Кейбір мамандардың пікірінше 2020 жылы Таулы Қарабақ үшін соғыста осы пилотсыз аппараттар Әзербайжан армиясының басым түсуіне маңызды рөл ойнады. Сондықтан байрақтар Украина әскеріне ресейшіл сепаратистермен соғыста да үстемдік етуге жәрдемдесуі мүмкін. Сонымен қатар Украинаның территориялық тұтастығын қалпына келтіруге шақырған Ердоған Түркияның Киев пен Мәскеуді татуластыруға күш салатынын атап өтті. Бүгін Қытай астанасы Бейжіңде 24-ші қысқы олимпиада ойындарының ашылу салтанаты өтеді. Бұл шараны тамашалауға Қытай Халық Республикасына жұмыс сапарымен барған ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев та қатысады. Көптен күткен дүбірлі бәсекенің ашылу салтанатын сағат 17:55-те Қазақстан мен Қазспорт телеарналары тікелей эфирде көрсетеді. Қапы қалмаңыздар. Ал біздің әзірге айтарымыз осы. Жүздескенше.